Маңғыстау облысы Жаңаөзен қаласында заманауи үлгідегі оқушылар сарайы ашылды. Қала үшін маңызды жоба өңірді әлеуметтік-экономикалық дамытудың кешенді жоспар аясында жүзеге асырылған. Жасөспірімдердің талабын шыңдайтын бұл нысан Қазмұнайгаз ұлттық компаниясының қолдауымен салынды. Ғимараттың жалпы ауданы 3000 шаршы метрден асатын оқушылар сарайы бір күнде 1500-ге дейін баланы қабылдай алады. Қазмұнайгаз ұлттық компаниясының үшінші үлкен нысаны соңғына 2 жылдың ішінде. Бүгінгі үшінші бұл әлеуметтік тұрғыдағы нысан, ізгі қадам, ізгі ниет, бұл болашақ біздің балапандарға, бүлдіршіндерге арналған үлкен осындай зәулім керемет ғимарат. Мемлекет басшысының Қасым-Жомарт Кемелұлының тікелей тапсырмасымен салынған болатын. Жастарды, мектеп жасындағы балаларды сабақтан бос уақытта, сабақтан тыс уақытта өзін дамытуға арналған орталық. Сыртында көгалдандырып қойды, яғни Жаңаөзен халқы, Жаңаөзен тұрғындары, қонақтары келіп серуендеп, демалып кетуіне де үлкен мүмкіндік туғызып отырған ғимарат. Болашақ сарайы балалар мен жасөспірімдерге шығармашылық, ғылым және спорт саласында жаңа мүмкіндіктер ашады. Ғимаратта робот техникасы, бағдарлама жасақтау, 2D, 3D модельдеу, шет тілдері, киім дизайны және қолөнер, шахмат, вокал, сондай-ақ классикалық және халық аспаптарын үйрену кабинеттері бар. Бұрын бізде бұндай болашақ сарай болған жоқ, бізде бұндай мүмкіндіктер болған жоқ. Қазір осы салынғаннан кейін бізде мүмкіндіктер көп, және де бұдан да үлкен, бұдан да күшті роботтар жасай аламыз. Бұдан бөлек жаңартылатын энергия көздері, қолданбалы және жаратылыстану ғылымдарына баулайтын зертханалар, бейнелеу өнері студиясы, хореографияны, актерлік шеберлікті, журналистиканы меңгеруге арналған телестудиясы мен ағаш шеберханалары жұмыс істейді. Кешен аумағын абаттандыруға ерекше назар аударылған. Амфитеатр, су бұрқақ, футбол алаңы мен арт нысандары бар аллеяда салынған. Махаббат Нұржанқызы, Информбюро, Маңғыстау облысы.